Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы Тахауи Ахтанов күй аңыз әңгімесі көркем шығармадағы кейіпкерлер жүйесі. Сабақтың мақсаты көркем шығармадағы кейіпкерлерді сомдауда тура және жанама мінездеулерді жүк. Бірінші тапсырма. Қабырғадағы рөл әдісі бойынша әңгімедегі кейіпкерлерге сипаттама беріңдер. Яғни, әңгімедегі кез келген кейіпкерді алып, оның жағымды және жағымсыз қасиеттерін сипаттап жазыңдар. Жарайсыңдар, балалар. Енді мысал ретінде сендерге естеместің жағымды және жағымсыз қасиеттері туралы айтайын, я? Жағымды қасиеттері, яғни ол адал, көпті көрген, ақылды, сезімтал, қырағы, атақты күйші. Ал жағымсыз қасиеттеріне келетін болсақ, жас қызды ұнатып қалуы, жас жігітпен сынға түсуі, жасы егде тартса да үйлі болмауы. Келесі тапсырма. Авторға сұрақ әдісі бойынша, авторға әңгіме негізінде екі сұрақ құрастырыңдар. Яғни Тахауи Ахтановқа осы әңгіме желісі бойынша кез келген екі сұрақ құрастырсаңдар болады. Мысалы, мынадай екі сұрақ. Жаңыл, неліктен атақты күйші естеместеңіз Оразымбетті таңдады? Екінші сұрақ. Естемес неліктен елге атағы шыққан күйші бола тұра отбасын құрмаған? Жарайсыңдар, балалар. Бүгінгі сабақтың қорытындысы ретінде кері байланыс SMS әдісі арқылы. Яғни, өте жақсы түсіндім, немесе жақсы түсіндім, әлі де ізденуім керек деген жауаптың бірін таңдап, жазып жіберсеңдер болады. Осымен бүгінгі сабақ аяқталды. Сау болыңдар!